мәдениетimiz, ол біздің салт-дәстүріміз. Олар ұлттық тағамдар, ұлттық киімдер, ұлттық ойындар, ұлттық аспаптар, ұлттық бұйымдар. Тақырыбымыз мақал сөздің азығы, жұмбақ ойдың қазығы болғандықтан біздің көптеген ұлттық құндылықтарымызға байланысты мақал мәтелдер, жұмбақтар жасырылып жатыр. Олай болса біз елдерге тапсырмаларды ары қарай жалғастырайық. Ойы ұшқыр. Ойы ойғаның ойы ұшқыр. Кәдімгі келе ғой, тағым бақ берген. Кезектес. Тағы ашайық, бір-екі ғана асығымыз қалды. Менде қызыл сары түсті. Асық түсті, я қызыл сары асық түсті. Ашады. Неге көріп тұрсың? Тақия. Ұлттық бас киіміміз тақия екен, я? Бүгін сенің басында ұлттық тақия мен ұлттық киімдер тұр. Көрдің бе? Бүгін бір әдемі болып кетіпсің сен. Асықпен кімдер көбірек ойнайды? Ұлдар ойнайды екен, я? Асық ойынын күндіз де және түнде де ойнауға болады екен. Қараңдар, түсу қалпына қарай өз атаулары болады. Міне суретте көріп тұрғандай, мына түсу алшы түсуі, тәйке түсуі, бүк, шік деген атаулары болады екен, я балалар? Кәдімгі олай болса біз алдымызда тұрған асықты еріп көрейік. Ең сәтті түскені балалар асықтың алшы. Ортада тұрған тізілген тұрған асықтарды шеңберден шығарып ұтып алу керекпіз. Кім мерген екен, кәр? Жылай тұрасыңдар. Ата ғой. Дәдейміз, көздейміз, кәм. Дәдей батамыз. Ортадағы бала көп асықты алып, қанталапай деп лақтырған кезде асықты жылдам жинап алу керек. Кім көп асық жинаса, сол ұтысқа ие болады. Сәл отыршы болады. Сәл шеңберді ашыңдар. Қазір асықты ұстай алмай қаламыз. Жылжып. Ал, лақтыр. Қанталапай. Бол, кәм. Кім көп асық жинаса, сол жеңіске жетеді. Менде бір асық. Алдиян жылдам қимылдаймыз. Сен бірде-бір асық жинамадың. Әке, сен өзіңнің алдына тастама, былай балалар достар.